Назарларыңызда әлеует бағдарламасы. Армысыздар студиядан Назымда Өтәліғызы. Қазақстандықтар зейнетақыны зейнеткерлік жасқа толмая қалуына мүмкіндік бар. Өмірді сақтандыру бағытында жұмыс істейтін компаниялар зейнеткерлік аннуитетті сату бойынша жұмыстарды қайта жүргізуге мүмкіндік алды. Мамыр айының басында Ұлттық банктің зейнеткерлік аннуитет келісімдері бар сақтандыру компанияларына зейнетақы салымдарын аудару тәртібін белгілеу жөніндегі қаулысы шығарылды. Былтырғы жылдың маусымында барлық салымдардың бірыңғай ұлттық зейнетақы қорына ауыстырылуына байланысты аннуитетті сату жұмыстары тоқтатылған болатын. Енді биылғы наурызда жинақ аударымдарының бірінші кезеңінің аяқталуына орай бұл жұмысты қайта жүргізуге мүмкіндік туды. Заңнамада көрсетілгендей зейнетақы аннуитетінің минималды мөлшері Қазақстандағы ең төменгі минималды зейнетақының мөлшеріне байланысты. Бірінші сәуірден бастап Қазақстанда ең төменгі зейнетақы мөлшері 21736 теңгені құрайды. Осыған орай зейнеткерлік аннуитет келісім шартын жасасу үшін әйел азаматтардың зейнетақы жинақтары 50 жаста 7 637 000 теңге, ер азаматтар үшін 55 жаста 5 481 000 теңге көлемінде болуы тиіс. Мұнда сақтандыру компаниялар мен өмірді сақтандыру жөніндегі келісімді жүзеге асыру үшін 3 құжат тапсырылу керек. Ол жеке зейнетақы есеп шотының мәліметтері туралы көшірме, сақтандыру жөніндегі өтініш және клиенттің жеке бас куәлігінің көшірмесі. Қазіргі таңда Қазақстанда 7 өмірді сақтандыру компаниясы бар. Яғни зейнетақы аннуитеті шартын сатып аламын деген азаматтар осы компаниялармен жұмыс істей алады. Яғни компанияны таңдау ол әр азаматтың өзінің жауапкершілігі. Компанияны таңдағанда олардың қаржылық жағдайына, сақтандыру резервтерінің көлеміне көңіл аудару керек. Қазақстанның мемлекеттік қарызы 4,4 триллион теңгені құрайды. Бұл туралы қаржы министрі Бақыт Сұлтанов мәлімдеді. Оның айтуынша, қарыз көлемі мен оны өтеу ағыны қауіпсіз шекте. Жалпы ішкі өнімге қатысты үкімет қарызы 12,9% құрайды. Инфляцияның ағымдағы деңгейі мен пайыздық мөлшерлемесі бюджетке қарыз жүктемесін оңтайлы етіп отыр. Жалпы берешектің басым үлесі ішкі нарықтағы мемлекеттік құнды қағаздарға тиесілі, деді министр. Қазақстан қор биржасына шығарылған Банк оф Америка корпорациясының акциялары бір апта ішінде 6 миллион теңгеге сатылды. Әрбір акцияның орташа бағасы 2700 теңге. Соның өзінде белсенділік рейтингі бойынша акция 2 аптаның ішінде 7-ші орынға көтерілді. Бұл туралы Қазақстан қор биржасының вице-президенті Идель Сәбитов мәлімдеді. Оның айтынша, елімізде тиісті заңнамаларға өзгерістер енгізілген соң, халықаралық қор биржаларында сатылып жүрген ірі компаниялардың акцияларын елімізге әкелуге жол ашылды. Осы ретте бірінші болып Банк оф Америка қаржы корпорациясының акцияларына таңдау түсті. Өйткені бұл әлемдегі ірі қаржылық ұйым. Енді әрбір қазақстандық азамат Қазақстан қор биржасында қазақстандық депозитарийге ақша салып, бір күннің ішінде шетелдік компанияның акционері атануға мүмкіндік алды. Жалпы Банк оф Америка корпорациясының Қазақстан қор биржасындағы портфелі 1,5 миллион долларға бағаланып отыр. Сәуірде еліміз бойынша 8 миллион 600 мың адам жұмыспен қамтылды. Өткен жылғы сәйкес кезеңге қарағанда олардың саны 66 600 адамға көбейген. Жалдамалы қызметкерлердің саны аталған кезеңде 6 миллионды құрады. Бұл жұмыспен қамтылғандардың жалпы санының 69,6%-ына тең. Өткен айда елімізде ресми тіркелген жұмыссыздар саны 465 800 адамды, ал жұмыссыздық деңгейі 5,1%-ды құрады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің жұмыспен қамту органдарына сәуірде 60 400 адам жұмыс сұрап келген. Тіркелген жұмыссыздар үлесі экономикалық тұрғыдан белсенді халықтың 0,7%-ын құрады. Жасырын жұмыссыздық деңгейі белсенді халықтың 0,4%-ына тең. Әлеует бағдарламасының бүгінге айтары осы. Хабарымыздың электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.